Мен оддий бір тадбиркорман. Бүгінгі күнім, ерішкен ютқыларым, Өзбекстан мұстақылығының бейбаға тұқфасыдыр. Мұстақылығы менге ерік берді, қанат берді. Қалбымдағы арзуларым сары интіліш, ғайратым білен юксәліш имканиятыны яратты. Езімді, қамасы кішік бір докондан башланген еді. Халал мехнат, фидайлик білен қылген қаракетларым самарасы оларақ, бүгін юзләп айлалар, менің корханам туфайли фаал, менің корханам туфайли фарабан хайат кечірмақта. Уларның куванчы, миннадарчылығы менің ең кәтті байлығындар. Қолларым мехнаттан қадақ, юрагім есі шадлик кәтті ола. Етіштірген хар бір мева, хар бір сабзават, нафақат мехнатым, балки елімге, ватанымге болген чексіз хурматым тұмсалыдар. Заводларымыз gurrillab ishlamoqda. Yurtimizda yaratilgan mahsulotlar dunyo bozorlariga yo'l olmoqda. O'zbekiston degan nomni dunyoga tanitmoqdamiz. Bu menga cheksiz g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Mustaqillik bu nafaqat farovonlik, balki erkinlik hamdir. Men yangi O'zbekiston tadbirkori ekanligimdan faxrlanaman. Teng raqobat sharoitida biznes yuritish hech qanday qo'rquvlarsiz olg'a qadam tashlash imkoniyatini bergan istiqloldan minnatdorman. Mustaqilligimizning 33 yilligi muborak bo'lsin.